Ақтау тұрғындары, Маңғыстау. Мына балам, мен өзім Жаңаөзеннен келдім Ақтау қаласына. Бірінші балам келіп еді. Балам жақсы болып, өзім жақсы сезініп, сосын мен де бүгін өзім келіп отырмын. Өзіңіз қайеріңіз ауырады сіздің? Мен өзім 2016-тан бері протрузия деп аяғымды баса алмай, жүре алмай қалып, содан енді тағы белім ауырып, мына аяқтарым қақсап, сол қиын болып жүреді жүруім. Остеохондроз дейді, мына мойындарым бұрылмай. Енді мына қазір осы қазір мінекей емін алып, Алла мына не қылып, Алланың әйтеуір. Иә, сезіміңіз қалай болып тұр? Қазір жеп-жеңіл болып тұрмын, бір үстімнен бір жаңа тау түскендей болып, бір ауыр, жеп-жеңіл болып, кәдімгідей өзімді жақсы сезіп тұрмын. Сол мына Арман баламызға Алла разы болсын, Құдайым. Аяқ қолы дерт көрмесін. Осындай мына халықтың, мына қанша адамдардың сауабын алып жатыр. Алла сауапқа Алланың өзі жазып, Құдайым. Еш жамандық көрмеймін, Құдайым, жамандық көрмеймін. Рахмет. Сол анам, иә, сол баламның жазылғанына бір жағынан қатты қуанып тұрмын. Ничего, өзіңізде өзіңіз бекем болыңыз, Құдай қаласа, ауырмаңыздар, жазылып. Жаңағы інімнің баласыменен келдім, ол баланың қиналғанына қатты қиналады дедім мен. Ініңіздің баласы жақсы болды. Оның жақсы болғанына бәріне қуанып тұрмын мен. Алла разы болсын сіздерге. Ем болсын, апа, ауырмаңыз, бірақ шауып келдіңіздер. Хорошо? Рахмет. Болды. Жақсы, апа, сау болыңыз. Жақсы. Жамандық көрме, Құдайым. Аумин.